Елбасының әлеуметтік қамқорлық шаралары туралы халықты ақпараттандыру және түсіндіру жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін үкімет мүшелері Ақмола облысына сапарын қорытындылады. Екі күндік кездесулердің басым бөлігі Шалғайдағы ауыл аймақтарда өтті. Толығырақ тілшіміз Ербол Мәндібек әңгімелесін. Шағын ғана Қошқарбай ауылында жұмыссыз жатқан адам жоқтың қасы. Тұрғындары таңның атысы, күннің батысы еңбек етуді әбден әдет қылған. Тірлігі түген жанұялар жетім балаларды асырап алып, тәрбие беріп, оқытып, аяқтандырып жатыр. Соңғы рет жеті отбасы 14 жетім баланы қарауына алыпты. Бүгінде олар жергілікті мектепте білім алуда. Атақоныстағы ағайынның тұрмысын түзеуге билікпен бірге бизнесте белсенді атсалысқаны абзал. Кәсіпті дамытудың жөнін білетін азаматтар өз тәжірибелерімен бөлісіп шама жарқы жеткенше көмек көрсетуі керек. Шағын болса да іс бастауына жағдай жасау маңызды. Ақмола облысындағы бизнес қауымдастық өкілдері мұндай бастамаларға дайынбыз деді. Әлеуметтік саясаттың негізгі мақсаты халықтың іскерлік қабілетін арттырып, жаппай жұмысқа жұмылдыруға бағытталғаны белгілі. Көп бағдарламалар бар, бірақ халыққа әлде жетіп жатқан жоқ. Сондықтан біз өзімізбен бірге атамекеннің қызметкерлерін алып жатырмыз. Іскер әйелдерді қосып жатырмыз. Басқа іс бастайым деген әйелдерге, басқа да азаматтарға көмектесу үшін. Ақмола облысына жұмыс сапарымен келген үкімет өкілдері кездесулерін кеңселерде емес, қарапайым халықтың ортасында өткізді. Әрбір айтылған мәселе бойынша жергілікті басшылардан жауап сұралды. Әсіресе көп балалы және аз қамтылған отбасылардың табыс кілтін табуына басымдық берілуде. Халықтың да кәсіп бастауға деген құлшынысы қарқынды. Төрт балам бар, отбасым бар, осында бір үйде, бір семьяда алты адамбыз. Осыған жаңа ғана жігіт айтпақшы, бізге де солай сондай бір қандай бір үкіметті арқылы енді біз үкіметке үшін екі етігім шешіп тұрып жатпай маған аузыма сала бер демейміз, бірақ кішкене үкімет арқылы бір кішкене жеңілдік көмек болса деген сол тілегімізді айта кетейік деп отырмыз. Егер сіздер ертең жұмысқа орналаспасаңыздар, онда ана жәрдемақы алмайтын боласыздар деп. Одан кейін оларға айтуымыз керек, егер сіздердің мамандықтарыңыз болмаса, біз сіздерді мемлекеттік есебінен қысқартылған курстарда оқытамыз, сізге мамандық береміз. Одан кейін сіздің мамандығыңыз бойынша жұмысқа орналастыруға көмектесеміз. Одан кейін егер сіз өзіңіздің кәсібіңізді ашамыз десеңіз, оған көмектесеміз. Мысалы, жаңа айтылған грант беріледі. 500 мың теңге, оған ешқандай мысалы кепілдіктің қайтарудың қажеті жоқ. Халықпен кездескен жауапты министрлер әрбір азаматтың шағымдары мен сұрақтарын қойын дәптеріне түртіп алды. Жәрдемақы, жалақы, баспана, жұмыссыздық сынды сан түрлі мәселелердің тізбегі жазылуда. Олардың барлығын есеп үшін емес, алдағы уақытта әлеуметтік бағдарламаларды тағы бір мәрте пысықтау үшін назарға алып жатқандығын түсіндірді. Айта кетейін, елбасының тікелей тапсырмасымен құрылған жұмыс тобы алдағы сәуір айының соңына дейін барлық облысты аралап шығуды жоспарлап қойған. Ербол Мәндібек, Аршын Ахмет, Сапар Ақынғалжан, ұлттық арна, Ақмола облысына.